Assalamu alaikum, kurmetli көрермен, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия хабары және бұның бүгінгі жүргізушісі мен Айдын Шайкенов. Халық жауларын анықтау бойынша қатаң саясаттың салдарынан қуғын сүргінге ұшырағандардың өздері ғана емес, олардың жақындары да зардап шекті. Қазақстанда 103 мыңнан астам адам қуғын сүргінге ұшырады. 25 мыңнан астамы ату жазасына кесілді. Олардың арасында қазақ зиялылары, ғалымдары, мәдениет және саясат саласының қызметкерлері бар. Құрметті көрермен, біз алдағы 30 минут барысында қуғын сүргін құрбандары төңірегінде сұхбаттасатын боламыз. Осы ретте студия қонағымен таныс болыңыздар. Руслан Жүсіпов, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Қостанай өңірлік университетінің докторанты. Руслан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы енді баршамызға белгілі, 2020 жылдың 24 қарашасында жаңағы жарлық қабылданды. Осы жарлық қуғын сүргін құрбандарын ақтау төңірегінде мазмұндағы. Осы жарлықтың қабылдануына не түрткі болды білесіз? Осы жаңа ғана айтып жатырсыз, 2020 жылдың қараша айында президентіміз Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлы арнайы жарлық шығарған болатын, яғни саяси қуғын сүргіндерге байланысты мемлекеттік комиссия құру туралы. Дәл осындай сарында бұған дейін көптеген жұмыстар атқарылған болатын қуғын сүргін аясында, яғни бұл бірінші рет емес, бұған дейін де жұмыс топтары құрылған болатын саяси қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың тағдырын зерттеу барысында. Енді сол турасында айта кететін болсақ, ең алғашқы мемлекеттік жаңағы жұмыс топтары 1993 жылдары шығарылған заң аясында жаңағы қуғын сүргінге ұшыраған азаматтарды ақтау бойынша арнайы жұмыстар атқарылған болатын. Оның жалғасы ретінде мінекей екінші мәрте тағы да біздің мемлекетіміздің тарапынан ұйымдастырылып жатқан үлкен ауқымды жұмыстардың бірі. Енді 90-шы жылдары біз жалпы азаматтарды толық ақтай алмадық. Оның толық ақтауға жататын азаматтардың қатары әлі де көп. Бұл науқан негізінен өздеріңіз жақсы білесіздер, мына кеңес одағы кезінде мына қайта құру дәуірі басталған болатын. Горбачев тұсында демократиялық принциптер елге, жаңағы демократияның принциптері елге енгізіле басталғандықтан осы кезде ең алғашқы біздің көптеген азаматтарымыз ақталған болатын. 1988 жылдан бастап осы төңіректе азаматтар ақталды. Десек те, мына 90-шы жылдардағы заңға назар аударатын болсаңыздар, мына әскери тұтқындар, әсіресе жаңағы Германия мемлекетінің, КСРО мемлекетінің төңірегінде концлагерлерде болған әскери тұтқындарға байланысты арнайы заңда өзгеріс енгізілмеген болатын. Бұл заңға назар аударатын болсаңыздар, әскери тұтқынға түскен азаматтарды ақтамаған. Яғни әскери тұтқындарға түскен азаматтарды енді ақтау бірінші кезекте комиссияның мүшелігінің тарапынан осы оқылықты орнын толтыру. Содан кейін бірінші кезекте, екінші кезекте әрине осы уақытқа дейін ақталған азаматтардың тізімін құрастыру және де ақталмаған азаматтардың тізімін құрастыру. Осы екі бағыт бойынша жұмыс атқарылады. Қазіргі комиссия мүшеліктерінің басына жаңа қойылған талаптардың бірі. Енді әскери тұтқындарға тоқтала кететін болсақ, бұл өте күрделі мәселе. Өйткені әскери тұтқындарға жалпы үлкен мамандарды осы бағытта ізденіс жасап жатқан мамандар тарту керек. Өйткені Қостанай облысынан да мысалы әскери тұтқынға түскен қаншама азаматтарымыз бар. Түркістан легионы құрылған болатын. Әрине Түркістан легионына қатысқан азаматтардың басым көпшілігін әрбір адамды жеке тағдырын жеке зерттеу керек. Ол қандай қылмысы бойынша, негізі соғысқа қатысқан болса, қандай себеппен ұсталды, қалай ұсталды деген сияқты өте күрделі мәселе. Бірақ олардың қатарында ақталуға жататын азаматтар бар. Оны да ескеруіміз керек. Сол себепті үлкен күрделі мәселе, бірақ осы себепті мінекей дәл осындай жұмыстың ұйымдастырылуына түрткі болған жағдай деп мен білемін. Толық ақтау деп өзі аталады. Енді алдағы уақытта жұмыстар атқарылады. Мен түсінген, демек 90-шы жылдарда тоқырау кезінде жоғымыз түрген дейтін уақыт болмады, мұршалымады енді халықтың бәрі қандай жағдайда болған белгі. Осы 2020 жылы қабылданған жарлық егемендігіміздің 30 жылдығының аясында өз қолымыз жеткен кезде осы өзіміздің боздақтарымызды қайтадан санаға сіңіру болды ғой негізгісі. Иә, негізгісі сол, бірақ мына жерде тағы бір айта кететін нәрсе, мына демократиялық принцип енді көше бастағаннан кейін біздің тәжірибеміз аз болды.
принциптерді елдің қатарына енгізу. Мысалы, демократиялық бағытта демократиялық қоғамды құрамыз дегенде, азаматтық қоғамды құрамыз деген кезде бірінші кезекте адамның бостандығы мен құқығын бірінші орынға қойдық. Осы бағытта тәжірибеміз алғашқы уақытта аз болды. Ал кейін уақыт өте келе 30 жылдың көлемінде белгілі дәрежеде мына саяси тұрғыда, әлеуметтік тұрғыда, экономикалық тұрғыда азаматтық қоғамды қалыптастыру, яғни демократиялық негізгі тетіктер енгізіліп жатыр. Өткен көп мысалдар келтіруге болады осы бағытта. Сол себепті бұл осындай мәселенің көтерілуде сондай саяси себептердің түрткі болды. Және де ол қоғамның талабы бірінші кезекте. Қоғамда белгілі бір гуманистік принципті қалыптастырған азаматтарды біз тәрбиелеуіміз керек. Яғни адамның өміріне, құқығына жаңағы үлкен жаңағы жауапкершілікпен қарайтын азаматтар тәрбиелеу мақсатында, яғни осындай зорлық зомбылықты адамның бойында жаңағы жат қылу мақсатында десек те болады. Тура айтқанда сондай жалпы азаматтарды қалыптастыру, тәрбиелеу үшін бұл осындай жұмыстардың атқарылуы өзіндік маңызын көрсетеді. Түсінікті. Енді осы қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау бойынша жер-жерде, өңірлерде енді комиссия құрылды, комиссиялық топ. Осы ретте Қостанай облысында да ол комиссия өзінің жұмысын жасап жатыр. Жуырда ғана өткен Ахмет Байтұрсынов атындағы университет қабырғасында семинар ұйымдастырған болатын, соған тоқталып кетсеңіз. Енді мынау біздің өңірімізде жалпы республика деңгейінде жаңағы мемлекеттік комиссия құрылған болатын. Ол жаңағы республика деңгейіндегі комиссия мүшелері бар, және де облыстық деңгейдегі. Енді облыстық деңгейдегі комиссия мүшелерін тоқтала кететін болсақ, бізде Қостанай облысында 7 бағыт бойынша жұмыс топтары құрылған болатын. Соның ішінде облыстағы халықтық наразылықтарды қарусыз және қарулы көтерілістерді белгілеу жөніндегі жұмыс тобы құрылған болатын. Оның негізгі жетекшісі Наурызбай Эльмира Кенжегалиқызы, Ахмет Байтұрсынов атындағы өңірлік университетінің жаңағы академиялық жұмыс бойынша басқарма бастығы, тарих ғылымдарының кандидаты. Мінекей тағы екінші бағыт бойынша келетін болса, қысқаша айтып кетейін, тәркіленген кулактар мен байларды зерттеу бойынша біздің топ жетекшісі Исмаил Сержан Сағындықұлы, тарих ғылымдарының кандидаты. Сонымен қатар мінекей мен жойылған тәркілеген меншіктер мен шіркеулердің санын анықтау бойынша қуғын сүргіндерге ұшыраған діни қызметшілердің, яғни олардың отбасыларымен қоса есептеген санын анықтау бойынша жұмыс тобын басқарады. Жеке өзімдің басқарып отырмын. Демек тарихшылар топтастырылған. Яғни бұл жерде тарих топтастырылған 7 бағыт, мінекей 3-ші бағыт, 4-ші бағыт бойынша айта кететін болса, Қазақстанның тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығы үшін күрескен азаматтарымыз бар. Сонау, яғни Кеңес одағы орнағаннан бері осы уақытқа дейін. Яғни біз тәуелсіздіктің осы қазақ автономиялық мемлекет құрылған кезінен бастап осы тұтастық үшін күрескен азаматтарымыз бар. Ахмет Байтұрсыновты айтуға болады. Кешегі Ташетовты айтуға болады. Шаяхметовты айтуға болады. Осы орайда. Олар да көп күрескен еліміздің тұтастығын сақтау барысы керек. Кешегі қоғам қайраткерлері ғой. 86 жылдары желтоқсан көтерілісі, яғни автономияны корейлерге, немістерге автономия беруге керек емес, қазақтың тұтастығын сақтау қол мақсатында көтерілістер болды, қозғалыстар болды. Дәл осындай бағытта зерттеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Содан кейін тағы да әскери тұтқындар туралы айтып кеттім, бағыт бойынша, 7 бағыт бойынша ал жұмыстар атқарылып жатыр. Олардың әрбір өзінің топ жетекшілері бар, бірақ осы топтардың барын басын бір арнаға тоғыстырып отырған бұл жаңағы біздің Қостанай өңірлік университетінің тарапында арнайы орталық құрылған болатын, қуғын сүргіндерді ақтау бойынша. Оның жалпы жетекшісі Исмаил Сержан Сағындықұлы. Яғни осы комиссия мүшелігіне кірген әрбір азаматтар жергілікті азаматтар болып табылады. Яғни Қостанай өңірлік университетінің білікті мамандары, тарихшы, профессорлары, докторлары, докторанттар, магистранттары барлығы да осы комиссия мүшелігіне жаңағы өзінің жаңағы жұмыс істеуге өздерінің ілтипатын білдіріп, қомақты деңгейде жұмыстар қазіргі таңда атқарып жатыр. Демек өткізілген семинар осы өңірлік комиссияның жұмысын талқылау болды ма? Иә, ол жаңағы жоспарлы тұрғыда сол жұмыстардың бірі ретінде есептеуге болады. Республикалық семинарды осы уақытқа дейін біршама бізде дөңгелек үстелдер, конференциялар халықаралық деңгейде өткізілген болатын. Енді бұл конференция жаңағы семинарлардың өткізілуіндегі негізгі себеп бұл бірінші кезекте әрбір облыс бойынша білікті мамандармен жаңағы әрбір осы мен аталған тақырыптар бойынша
мамандар менен тажрибе алмашуу, пикир алмашуу ал аркылы жанагы шынайы тарыхый окуянын келбетин калыпташтыруу. Нааз. Өткөн тажрибе алмашуу барысы кезинде үлкөн сондай бир маалымат алабыз биз. Осы сол осы орайда биздин жанагы республикалык семинарга биликтүү мамандар чакырылган болатын. Алар онлайн, офлайн форматта катышкан болатын. Солардын катарында мынаки өздөрүн жакшы билетин КАЗГУ жанагы Казак Улттук Университетинин профессору Шакишева Сәуле Әукен кызы катышкан болатын. Бул киши негизинен байлар менен кулактарды тәркілеу бойынша осы Қазақстан бойынша ең білікті мамандардың бірі болып табылады. Сол кезде өзінің осы семинардың барысы кезінде тәжірибесін мен бөлісті. Соның қатарында мынандай мысалдар келтірген болатын. Жаңағы жаратылыстану ғылымдарындағы ғылымның аясында қолданатын әдістерді гуманитарлық, яғни тарихи ғылымдардың аясында қолдануға қалай болады? Яғни байлардың тек қана ұжымдастыруға ұшыраған байлардың санын ғана анықтау емес, сонымен қатар жалпы байлардың да басқа да әлеуметтік тұрғыдағы артықшылықтарын көрсету, экономикалық тұрғыда артықшылықтарын көрсету. Мысалы, КСРО кезінде 22% деп көрсететін болса, білікті адамдар, жаңағы білімі бар адамдар, жазу сызуға білетін адамдардың қатары 22 деп көрсететін болса, ал бұл жаңағы ұжымдастыруға ұшыраған бай өкілдерді зерттеген кезде, олардың жаңағы 60-70% сауатты азаматтар екен. Яғни араб ғарыптың де қазақ тілінде жазу сызуды білген азаматтар басым көпшілігі. Яғни бұл қазақ халқының бізде қалыптасып қалған қазақ халқы кеңес одағы кезінде бұратана халық ешбір білімі жоқ артта қалған халықтардың бірі ретінде сондай бір түсінікті енгізген болатын. Әрине бұл осындай неге қосымша жаңағы әдістердің тәжірибенің арқасында пайда болған әдістерді игеру арқылы осы семинардың барысында бізде басқа қырынан көрсетеді көруге болады тарихи оқиғаның нағыз шынайы келбеті қандай болғандығы төңірегінде. Яғни бұл тарихи тұрғыда тарихтың белгісіз ақтаңдақтарын ашуға мол мүмкіндігін береді. Осы орайда тағы да өзінің жеке бір үлкен қомақты ойын білдірген Аланиязов Аланияз Тұрғанбек Қайыпназарұлы мінекей Жезқазған университетінің профессоры қатысқан болатын. Бұл кісі әсіресе Қостанай облысында ұжымдастыру кезінде 20-шы жылдардың аяғы мен 30-шы жылдардың аралығындағы қарулы қозғалыстарды зерттеудің үлкен маманы. Яғни біз тарихта осы уақытқа дейін үйреніп жүрді кез келген жаңағы оқырман. Бізде 372 жаңағы бұқаралық қозғалыс болғаны, көтеріліс болғандығы туралы. Бірақ ол 372-нің ішінде тек қана бөліп қарауымыз керек. Жаңағы бейбітшілік мақсаттағы қозғалыстар, яғни сонымен қатар қарулы қозғалыстар деп. Сол кезде қарулы қозғалыстарды есептеген кезде 25 дейді екен ол кісі. Оның есептеу бойынша 25 екен. Сондай осындай өте құнды мәліметтерді ортаға салған болатын. Сонысымен құнды осы семинардың жалпы қандай тәжірибе барысында қандай құнды материалдарды көрсете білгендігі ойларының пікірлерінің арқасында бізде ары қарай олардың жаңағы қолданған әдістерінің арқылы ары қарай тереңірек зерттеуге жалпы Қостанай өңіріндегі болған оқиғаларды шынайы толыққанды көрсетуге мүмкіндік аламыз. Сондай бағытта кез келген өңір жүргізіп жатыр. Енді Қостанай өңірінде жүргізілуі сол бір жаңағы жұмыстардың бірі. Түсінікті. Жалпы осы өңірдік комиссия құрамына кімдер мүше? Мүше тарихшылардан бөлек. Тарихшылардан бөлек бұл сонымен қатар мектеп тарихшылары, сонымен қатар өлкетанушылар. Мысалы, мына Арқалық қаласында менің жұмыс тобымда белгілі өлкетанушы ғалым кісі деп айтсақ болады, Шөптібай Байділдә Шөптібай ағамыз жаңағы осы тарихымыздың оқулықтарын толтыруда өзіндік еңбегін сіңірген азаматтардың бірі. Ол кісі де кіріктірілген болатын жұмысқа өлкетанушылар. Сонымен қатар тек қана бізге қолғабыс көрсетіп отырған жергілікті мекемелерді, мемлекеттік мекемелерді айтып кетуге болады. Жаңағы Қостанай өлкетану, тарихи өлкетану мұражайы. Сонымен қатар мынау біздің
tikiley janağı jopanı qadağalap oturğan Qostanay oblıs akimdiginin əlümetik damı basqarması da ülkeni qomaqtı özündik jana aseptigin tigizip otur mamandarın jumıs istewine qarşı bölüw maqsatında ülkeni qomaqtı sonday kömekterin körsetip otur osı endi sonmen qatar bizim jumıs tobumuzğa murağat qızmetkerlerde Her türlü osı önerlik dengedegi kez gelgen mekemeler bağırlığı da bir-bir mamandan bölgen bolatın. Olar bağırlığı da at salışıp jatır. Jalpı osı vaqtqa şeyin kanday jumıstar atkaldı? Nendi netije bar mısal üçin? Nakti. Ya osı vaqtqa deyin endi 23 yılın ayağında jarlıq şıqtı qoy. Endi 21 yılları komissiya müşelligi bir monografiya şıqarğan bolatın. Және де сол монографияның төңірегінде мыңнан астам адамның жаңағы есімін анықтап, ақталмаған адамның есімін анықтап, республикалық комиссияның тарапына өткізген болатын. Ендігі кезекте біздің негізгі мақсат ол жаңағы ақталмаған азаматтарды анықтау. Саяси тұрғыда оны ақтау, ақтамау ол жаңағы республикалық комиссия шешеді. Сосы монографияның төңірегінде соның барлығы да көрсетілген. Сонымен қатар виртуалды карта құрастырылды. Жаңағы жаппай қуғын сүргінге ұшыраған адамдардың атын жазасы қай жерде орындалды Қостанай төңірегінде. Мен қараған төңірегінде 2 орын табылды бізде. Сонымен қатар мына Қостанай өңірінде 3 орын бар. Ол Қостанай жаңағы Тобыл қаласында біреуі, екеуі осы Қостанай қаласында орналасқан екен. Оның бірі мына жерде өздерің жақсы білесіңдер, мына Наримановка. Жаңағы төңірегінде біздің орналасқан арнайы бейіт, сол бейіттердің виртуалды картасы орналастырылған. Сонда осындай жұмыстар атқарылды. Енді тағы да бір енді алдағы уақытта біздің мемлекетіміздің жаңа мемлекеттік комиссияның жоспарында осы жуырда тағы бір жоспар бойынша бір монография шығуға тиіс. Соған да ақпарат бердік. Иә, соны енді көпшіліктің қауымына таныстыратын боламыз алдағы уақытта. Жаңа сөз басында айтып кеттік қой, Қазақстан бойынша 103 мың адам қуғын сүргін көрді деп. Облыс бойынша айта аласыз ба, қандай цифрлар мысалы үшін? Стандарт сөйлесек, нақты-нақты. Облыс бойынша қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың жалпы категориясы, иә. Анықталған мысалы үшін. Категориясы нақты бір анықталған, енді мысалы дін қызметкерлерінің бойынша айта кететін болсақ, мысалы, дауыс беру құқығынан шектелген азаматтар. Мысалы, қуғын сүргін дегенде бірінші кезекте біз анықтап алуымыз керек шекарасын. Яғни, қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың қандай бағыттағы категориядағы адамдар жатқызуға болады. Бірінші кезекте, мысалы, мынау жер аударуға назар аударамыз, екінші кезекте ату жазасына кесілген, сонымен қатар ұжымдастыруға іліккен, сонымен қатар тағы төртінші бағыт пайда болды. Бұл жаңағы дауыс беру құқығынан шектеу деген. Мысалы, Қостанай облысында дауыс беру құқығынан шектелген азаматтардың жаңағы 20-30 жылдар жүргізілген болса, олардың екі ақ жолы ғана болған екен. Яғни ату жазасы немесе концлагерге қамалған екен. Яғни солардың мінекей Қостанай облысында мен өзімнің тарапымнан айтатын болсам, өзімнің жұмыс бағытым бойынша 2000-нан астам екен. Осы екі аудан бойынша таптым. Ол жаңағы Қостанай және Денисов ауданы бойынша есептейтін болсақ, дауыс беру құқығынан шектелген азаматтардың 2000 болса, 2000-нан астам азамат. Оның ішінде дін қызметкері 600 адамды құрайды. Яғни олар да ақталуға жатады. Ақталуы керек, өйткені олар да экономикалық, саяси, әлеуметтік тұрғыда зорлық-зомбылыққа ұшыраған азаматтар. Бірақ оның әрбір әрқайсының басым көпшілігі ақталуға жатады, бірақ арасында ақталуға жатпайтын азаматтар да мен азаматшалар да бар. Енді басқа да бай кулактарға келетін болсақ, осы уақытқа дейін мен естідім, Павлодар облысында 2000-ға жуық мысалдар келтіріп жатады бай кулактар ұжымдастырылғандығы туралы. Мына Қостанай өңірінде айта кететін болсақ, 200-300-ден астам адамдар жаңағы ұжымдастыруға ұшыраған екен. Тізімі анықталып отыр. Одан да көп болуы мүмкін. Сонымен қатар басқа өңірден көшіріліп келген ұжымдастыруға іліккен адамдар өңірдің архив құжаттарының негізінде қарауға болады. Мына Қарағанды облысының жаңағы облысында ұшыраған бай кулактардың тізімі анықталды.
Yani onun bağırdığın no, komisyon müşerliğinden şuması ayaqtalğanşa deyin, biz o tizimdir hali ösey beredi. O sebeple, kanda direktörge, kanda direktörün negizge alıp oturup, kanda direktörün süyüne oturup anıktığınızdır o saatinde? O saatinde deyin biz köbinese murağat direktörü. Ötkene komisyon müşerliği bastapkı kezde şeteldik arkivlerdi, sonumen ata önerlik arkivlerdi egeremiz deyip oylağanmız. Bıraq, no, 21-22 yıldan aralığında 2 yıl төнөрүндө баарлык архивти ийгири мүмкүн эмес. Сонун сол себепте биздин биринчи максат коюлду өнөрлүк архивтерди ийгирүү. Уакыт керек болушу, я? Я, уакыт керек. Осы өнөрлүк архивтерди биз жанагы архивтерди аралап чыктык. 14 ауданды аралап чыктык. Сол 14 ауданын ичинде мынки эң кужаттардын басым көпчүлүгү мына жер аударылган депортацияга ушураган халыктарга байланыштуу экен. Ал мына дин байларга арналган кужаттардын бардыгы биздин мына облустук мурагат корларында сакталган. Комиссия жумушунун мерзими кай убакытка жоспарланган? Комиссия мерзими осы жылдын аягына дейин, яны бизге берилген убакыт өтө аз болду. Бирок да осы энди жергиликтүү ғалымдар, тарихи ғалымдар бул тақырыптын аясында өзүнүн ар бир маман өзүнүн кандай тақырып аясында осы уақытқа дейін жұмыс істеді. Осы комиссия мүшелігінің бастамасынан бұрын сол бағытта өздерінің жаңағы үлкен жұмыстар атқарды, сонымен қатар ары қарай да жалғастырады. Бирок да комиссияның жұмысы осы жылдың аяғында аяқталады. Жаңа жоғарыда айтып кеттіңіз, 7 уақыт бойынша қуғын сүргін құрбандары анықталады деп. Солардың бірі дин қызметкерлері, өзіңіздің қорғаған жаңағы жасаған баяндамаңызда семинарда осы дин төңірегінде өзіңіздің соған тоқталып кетсеңіз мысалы үшін. Дин қызметкерлеріне байланысты айта кететін болсақ, бастапқы кезде мынау мен айттым ғой, саяси тұрғанда үлкен бір идея қабылданған болатын, ол сайлау құқығынан айыру. Соны дин қызметкерлері іліккен болатын. Сол дин қызметкерлердің екі аудан бойынша 600-ден астам адам тізімі анықталды, олар отбасы мүшелерімен қоса есептегенде. Енді кезекте жаңағы бұдан бөлек біз жаңағы менің дін тақырыбы аясында мешіттердің санын анықтау, шіркеулердің санын анықтау. Шіркеулердің саны осы уақытқа дейін орыс ұлт өкілдері жалпы 180-нан астам өздерінің шіркеулерінің жалпы санын анықтап берді. Бірақ мынау мұсылман бағытындағы христиан бағытында мен мұсылман бағытындағы мешіттердің саны осы уақытқа дейін анықталған жоқ. Тек қана мынау Торғай уезіндегі өлкетанушылардың арқасында осы уақытқа дейін 56 мешіт болғандығы турасында айтылады. Олардың барлығы кеңес одағының кезінде жабылған. Одан да 56-тан басқа мешіттер бар. Бірақ бізде Қостанай губерниясына қарасты 4 аудан болған екен. 25 жылғы жаңағы әкімшілік бөлініспен қарастыратын болсақ, ол жаңағы Қостанай, Федоровка, Денисовка және Урицк. Осы енді осы аудандарда мешіттердің қанша болғаны анықталған жоқ. Бірақ мен архив құжаттарының негізінде анықтадым. Тек қана бір аудан бойынша ғана 70 мешіт болған екен. Бұл Қостанай ауданы бойынша ғана. А қалған 3 аудан бойынша әлі анықтауымыз керек. 70 мешіт болған. Сонымен бас аяғын қосқанда Торғай ауданында 56 мешіт болса, Қостанай ауданында 70 мешіт болған екен. Мінекі 120-дан астам мешіт болған. Одан саны әлі күнге дейін көп мешіттер болған. Соның санын анықтауымыз керек жылдың аяғына дейін. Осы уақыттағы жұмыстардың жүргізілу деңгейі қандай мысалы үшін? Жүргізілу деңгейі болған кезде осында біз санын анықтау бойынша енді бір қомақ әрбір бұл санды анықтау мүмкін бірден анықтау қиын. Өйткені көп уақытты талап етеді, әрбір құжаттарды қарастыру керек, әрбір құжаттардан жаңағы шағын-шағын мәліметтердің негізінде біз іздейміз, басын қосамыз деген сияқты ғой. Сол себепті енді зерттелу деңгейі өте жоғарғы деңгейде, енді біздің бір ғана миссия қалды, ол жаңағы алдағы уақытта жиынтық шығару. Құжаттардың негізінде осы уақытқа жинақталған құжаттардың жиынтығын шығарып, көпшіліктің назарына ұсыну. Зерттеулер барысында жаңа бұрын соңды естілмеген айтылмаған тың ақпараттар болмаса өзекті мәселелер кездесті ме? Иә, әрине өзекті мәселелер өте көп. Өйткені біз мынау қуғын сүргінге байланысты кезеңдестіру мәселесі.
қуғын сүргінге байланысты кезеңдестіру, өткені қуғын сүргін аясында біз 30-шы жылдарды қарастыратынбыз. Қазір оның кезеңдестіру ауқымы кеңейтілді 20-шы жылдар мен 50-шы жылдарды алып отырмыз. Бірақ та бізде тағы бір өзекті мәселе болып отыр, мына қозғалыстарға байланысты. Өткені кеңес одағы бізде 1717 жылда орнаған болатын, 3 жыл қалып қойып отыр. Яғни осы 3 жылды кейбір мамандар көтеріп жатыр қосып алу туралы. Өткені қозғалыстар мына азамат соғысы кезінде болған жылдары көптеген қозғалыстар болған екен. Оның қолған байланысты құжаттар көп табылды. Осында өзекті мәселелер көтеріліп жатыр. 1937-38 жылдар аралығында болған жаңағы репрессия тарихта қандай таңбамен, қандай атпен қалды біздің өткен өмірімізде, еліміздің? Бұл енді қуғын сүргіннің орындалған кезеңі. Мысалы 20-шы жылдары, 30-шы жылдары қуғын сүргінге ұшыраған, бірақ жаппай қуғын сүргінге ұшыраған жоқ. Бірақ 37-38 жылдарда қуғын сүргінде ұшыраған азаматтар жаппай орын алған болатын. Жаппай дегеніміз жоғарғы жақтан жоспарлы тұрғыда нұсқаулық түседі. Сол нұсқаулық бойынша сол тапсырманы орындау үшін, яғни бұрын сайлау құқығынан шектелген немесе белгілі бір саяси көзқарас үшін жаңағы кеңес одағына қарсы шыққан азаматтардың барлығы ілініп кеткен болатын қуғын сүргінге. Сол себепті жаппай қуғын сүргін деп атаймыз 37 мен 38 жылдар аралығында. Бұл тікелей этноцид, қазіргі таңда бұның тарих ғылымында этноцид, геноцид деген әртүрлі ұғымдарды қолданып жатыр ғой. Бұл этноцид, геноцид ұғымында тек қана репрессия төңірегінде ғана емес, сонымен қатар мына 20-шы жылдық кеңес одағының орнауымен бастап жергілікті халыққа көрсеткен жалпы зорлық зомбылықтың салдары болғандықтан жалпы бұл ұғымды қолдану қателік болмайды негізінде. Демек жаңа репрессия қолдан жасалған геноцид? Иә, қолдан жасалған, міндетті түрде қолдан жасалған, жоспарлы тұрғыда жасалған әрекеттердің бірі деп айтуға болады. Түсінікті. Енді осы қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау төңірегінде комиссияның жұмысын білеміз. Сіздер ұстаздар, ағарту саласының өкілдері болғандықтан жастарға, студенттерге дәріс, жаңағы осы ақпарат беру жұмыстары қалай жүргізіледі? Бірінші кезекте енді бізде біз жақсы білеміз, осы 90-шы жылдардың аяғында саяси қуғын сүргіндерді байланысты арнайы мемлекеттік дәрежеде еске алу күні деп жарияланған болатын. 31-ші мамыр күні. Осының аясында біз жаңағы оқу ағарту ісінде студенттерге кең ауқымды іс-шаралар жүргіземіз. Ол міндетті түрде. Өздерің жақсы білесіз, Қостанай өңірінде мынау ұлы жеңіс даңғылында репрессияға қуғын сүргіндерге байланысты арнайы ескерткіш орнатылған болатын. Сонымен қатар мынау жер біз тек қана өзіміздің Қостанай өңірлік университетінің ғимаратында ғана емес, сонымен қатар мынау көптеген мәдени орындармен тікелей байланыс орнатамыз. Олармен бірлесе отырып қуғын сүргіндерге ұшыраған азаматтардың барын еске алу және барысында көптеген шаралар атқарылады. Енді ол бірінші кезекте сабақ барысында да, дәрістің барысында арнайы тарих бағытында да, философия бағытында пәндері бойынша, әлеуметтік саясаттану пәндері бар, оның барысында бұл мәселелер бойынша ақпараттар кейіннен беріледі студенттерге. Руслан мырза, енді өзіңіздің алдағы зерттеу жұмыстарыңыздың жоспары, жалпы осы өңірлік комиссияның алда атқаратын жобалары туралы тоқталып кетсеңіз. Ендігі кезекте мен жаңағы жоғарыда айтып кеткен болатынбыз, ендігі біздің мақсат жақын жуырда монография шығады. Бұл бірінші монография емес, екінші монография. Алдында осы 21-ші жылдардың нәтижесі ретінде бір монография шығардық. Енді 22-ші жылы мақұлданды, ол шықты, қабылданды, көпшіліктің назарына ұсынылды. Енді мынау екінші монография осы жылдың қорытындысы ретінде шығады. Жуырда көпшіліктің назарына ол жаңағы үш бағыт бойынша байлар мен кулактардың мәселесі төңірегінде, және де осы уақытқа дейін біз мені жоғарыда айтып кеткен болатын, өңірлік біз өңірлерді аралаған кезде депортация ұшыраған халықтар туралы көп мәлімет таптық. Сол жаңа ақпарат көздері осы монографияда ұсынылады, және де дін қызметкерлеріне байланысты ақпарат толығынан халықтың назарына ұсынылады. Сонымен қатар жылдың аяғына дейін тағы бір үлкен жоспар тұр, ол бізде жинақ шығару. Жаңағы осы уақытқа дейін екі жылдың төңірегінде жинастырылған құжаттардың барлығын біз көпшіліктің назарына көрсетуіміз керек. Түсінікті. Нәубетші жылдары енді Қазақстанға көптеген ұлт өкілдері жер аударды ғой. Осы реттегі сандар
тарихтагы сандар эмне деп эмне маалымат берет? Осы вакытка дейин энди көптөгөн улут өкүлдөрү конус аударылды. Жалпы Казакстан боюнча, сонун ичинде Костанай өнөрү боюнча. Энди бул сан накты эмес, жыл сайын өзгөртүшкө ушырайды, ушурап турады. Азыр осы вакытка дейин нәтижесинде, зерттөөлөрдүн нәтижесинде осы вакытка дейин энди жалпы 3 миллиондон астам азаматтар жер аударылды ар түрлүү аймактарга. Казакстанга энди көп улут өкүлдөрү көп өтө көп улут өкүлдөрү конус аударды. Ол корейликтер, кәрістер, немістер, поляктар, мына Кавказ улут өкүлдөрү көп деген. Сонымен қатар мына Орал аймагында тұратын түркі халық, бауырлас түркі халықтар да осы біздің өңірімізге жер аударылған болатын. Әр түрлі саяси себептермен байланысты. Бұлардың негізінде астарында мысалы біз тақырыпты қозғаған кезде экономикалық белгілер емес, ең бірінші кезекте саяси белгілер бойынша жер аударылған болатын. Олар бай болған үшін тәркіленген жоқ, немесе бай болған үшін қодаланған жоқ. Бірінші кезекте екінші сол замандағы саясаттың салдары дейсіз. Өзге ұлт өкілдерді жергілікті жерінен айыру. Бірінші кезекте корейлерді жергілікті жерінен айырған болатын болса, ол жаңағы жапон шпионы ретінде жапондықтармен байланыстың үзілу мақсатында, немесе немістерді Саратов облысында ішкі аймағында Ресейдің жаңағы Гитлер шабуыл жасаған кезінде осы жергілікті жердегі немістер неміс жағында қолдау көрсетті деген ниетпен көптеген осындай саяси салдардың астарынан жапа шеккен неміс ұлт өкілдері көптеп көшірілген болатын. Руслан мырза, студиямызға келіп мол мағлұматпен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Алдағы зерттеу жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Ардақты ағайын, бізге берген уақытыңыз мен өз мәресіне жеттік. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.